Жылдағы дәстүр бойынша көмір өндірісінің ардагерлері мен өскелең ұрпақ өкілдері Қосым Пішембаев ескерткішіне жиналып, шағын митинг өткізді. Мұнда қаралтын өндірушілерінің жұмыс маңыздылығы сөз болып, әсіресе ардагерлер қауымына мадақты мәтіндер жолданды. Құрметті жерлестер, әріптестер, бүгін Қазақстанның көмір астанасы Екібастұзда үлкен той. Бұл кеншілер күні. Ең алдымен мен осы ардагерлерімізді осындай салтанатты мейраммен құттықтаймын. Сіздердің бұл күш қуаттарыңызды жұмсап салған еңбектеріңіздің мәні шексіз. Алғысым зор. Сіздердің жолдарыңызды жалғастырып келе жатқан ұрпақтарыңыз үлкен сенім артамыз. Олар өз еңбегімен әр үйге жылу мен жарық беруден басқа болашаққа деген сенімді арттыруда. Осыдан соң ардагерлер қаламыздың бас саябағына қарай беттеді. Мұндағы шахтер ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, арамыздан қайтқан кеншілердің рухына құрмет көрсетті. Уважаемые горожане, құрметті қалалықтар, бүгін міне шахтер күнін мерекелеп отырмыз. Екібастұз жас қала болса да күннен күнге қарқынды дамып көркейіп келеді. Мен бұл қаланы 40 жылдан бері білем. Осы кездері халық саны аз болатын, бүгін міне үлкен қалаға айналды. Кәсіпорындарымыз жақсы жұмыс жасап тұр. Еліміз ауқатты, халқымыз ырысты болсын. Қаламыз күннен күнге жаңарып көркейіп келеді. Бірнеше 10 жылдық тарихы бар өнер мәдениет орталығының ауласы осы күні жаңаша кейіпке енген. Мұндағы орнатылған әсем түрлі түсті субұрқақтың ашылуы шахтер күніне орайластырылды. Жайлы да жарық тағы бір демалыс орнының пайда болғанына қалалықтар дән риза. Әдемі, вообще бірінші рет, мне кажется, қалаға осындай нелер керек, балаларға демалуға. Біз мен мысалы қызымды мына өнерге әкелем, биге. Сол былай отырып, қызды тоссам да өте керемет, ризамыз. Да, конечно, нравится, фонтан интересный, светится. Можно было бы, конечно, пораньше это сделать, но как смогли к празднику, тоже это хорошо. Фонтан жақсы ұнады бізге. Жиігеп тұрамыз, жанда балаларды әкеп. Әрине ұнады, балалардың да ойнайтын жері болып, әдемі болып көрініп тұр. Сондықтан және түнде өте әдемі көрінеді. Әртүрлі түстерімен бүгін ашылу болып отыр, енді құтты болсын. Екібастұзды поздравляю с праздником, сегодня день шахтера. Желаю шахтерам крепкого здоровья, Екібастұзцам процветания нашего города, всего самого хорошего. Поздравляю всех жителей нашего города с профессиональным праздником, день шахтера. Семейного благополучия, успехов в труде, исполнения желаний и, конечно же, здоровья. Кеншілер мерекесі өнер мәдениет ошағының үлкен залында жалғасты. Салтанатты жиынға облыс әкімі Болат Бақауов өзі қатысып, көмір өндірушілерді төл мейрамдармен құттықтады. Кеншілер, Екібастұздың көп жылдық тарихи аралығында тауымен тығыз байланысты. Мыңдаған адамның өмір жолы көмір саласымен байланысты екені белгілі. Осы өңір облыста ғана емес, республикада көмір өндіретін ірі орталыққа айналды. Маңызды мамандықтардың бірін меңгерген шахтерлердің абыройы арта берсін ағайын. Елімізді отынымен жылтып отырған кен орнының еңбеккерлері еленбей қалса айып болар еді. Сол себепті республикамыздың энергетика министрлігінің өзі марапаттарын тағайындапты. Атап айтсақ, көмір өндірісінің дамуына қосқан елеулі үлесі үшін еңбек ардагері төсбелгісі Восточный кенішінің басқару тетігінің операторы Ольга Пожарицкаяның кеудесіне тағылса, аталмыш ведомствоның құрмет грамотасы мен Восточный кенішінің конвейер машинисті Мұрат Ахметов, Восточный кенішінің экскаватор машинисті Жарлғасын Марденов, Восточный кенішінің мастері Елена Нечес, Восточный кенішінің тепловоз машинисті Фикрет Касумов марапатталды. Бұдан бөлек, тағы бір қатар кеншілерге Павлодар облысы әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хаттары табысталды. Сондай ақ көмір өндірісінде қажырлы еңбегімен еленгендерге көмір өнеркәсібінің құрметті еңбеккері атағы бірінші, екінші және үшінші дәрежелі шахтер даңқы белгілері берілді. Салтанатты кеш қаламыздың алып кеніштердің өнер ұжымдарымен және еліміздегі эстрада жұлдыздарының концертімен жалғасты.